Шахрахон, Гэслер, Каскада. Джанби Фаргона каналының бірінші гидроэлектростанциясы модернизация ішлері олып орылды. Лойханың муми қиматы салкем 6 миллион долларына тәшкіл етеді. Өткен асардың 50-ші елларда Джанби Фаргона каналының 10 қырғағыда Гэснің бош тоғаны құрылген еді. Электроэнергиясы ішләп чықарыш қуатыны ошырыш мақсады да олып орылген. Ішлерден соң 90 мингдан артық ханадан экологик тоза энергия манбасыға еге болмақты. Тафсилотлар мұхбірміз лавқасты. Лайхы қуаты 2,2 мегаватт болып, елік орташы электроэнергия ішіліп шығарыш 17,1 миллион киловатт саат кетін. Бұны Андижан влайетінің бұлағы башы туманыда реконструкция қылынып іш башлаген, ұшбу гидроэлектростанциядегі яңгіленішлер тұфайлы еткіленген станцияге айтыш мүмкін. 1956 елі Джануби Фарғаны каналының 10 қырғағыда Джануби Фарғаны каналы гидроэлектростанциясы бірнің баш тоғаны құрылген. 1952 елді баш тоғандан 116 метр құйда мәзкүр ішіліп шығарыш бинасы құрылышы башланып, 1957 елді толық ішке түшірілген еді. Демәк, иншаат 60 елден артық вақт қызмат қылды. Лайықы қиматы 581 миллион ақш доллары болген станцияда құрылыш тамырлаш ішлері алып барылды. Мамлекетіміз мұстақылығының 28 елік тойы арафасыда файдаланышқа тапсырылған иншаатының ашылышы чынакен байрам түсіні алды. Модернизация қылыныш оқыбатыда бұл гесіні авалан бар іштап чықарыш қуаты ашты ва гидротехник ва гидроэлектрик ұскыналарды шоншылы ішлашы тамырланды. Лайқы ішкі түшіруш нәтижасыда 17 миллион киловатт саат электроэнергия еліге іштап чықарылып, бұл орташа 90 мин қонаданы электроэнергиясымен тамырлайды. Бұны ташқары елді якынуге қадар қам, жамиятымыз томандан яна ікті гесті ішкі түшірілуші режелаштырылыған, бұл Қарқабағда Туямуйын гесі ва Андижан гесіні қатырта модернизация қылып ішкі түшірілуші мөлжалаштырылыған. Ва 5-ті микрогесімі Самарқан вилоятыда толық яңгі құрылып, файдаланышқа тапшырылады. Яна бір еп, мәскүр лайықаны лайықалаштырыш ба ұскүні жиһазларын еткәзі беріш, орнатыш, құрылыш монтаж ішлерге жамы 20 ай сарфланып, ішлер белгіленген мұдаттан 4 ай ілгәрі екіланды. Өзбек гидроэнергия акциядарлық жәмиеті білін, энергия ресурс мәсуләті чекіленген жәмиетінің қошмы көрханасы ортасты, ұмуми қиматы 546 миллион ақш долларыға тең, kaliti bilan sharti asosida shartnoma imzolandi. Yana bir yangilik, bugungi bayram aholi uchun qo'shaloq bo'ldi. Gidroelektrostansiyaning rasmiy ochilish marosimi to'yga ulanib ketdi. O'zbek Gidroenergo, Andijon viloyat hokimligi, Buloqboshi tumanidagi ijtimoiy himoyaga muhtoj 21 ta oilaning farzandlariga xatna to'y ham o'tkazib berdi.